Неге екенін білмеймін, мен осы мұғалім болудан ат-тонымды алып қашатынмын. Әкем мектеп директоры, ал анам мектепте кітапханашы болып жұмыс жасаған. Қазір олар зейнеткерлер. Менің осы мамандықты таңдағанымды қалады. Бірақ мен бұл мамандықты алмадым, бұл мамандыққа бармадым. Мен қанша қашқанмен, бұл мамандық менің алдымнан шыға берді. Жоғарғы оқуды бітірсем де, мен кейін сол оқуды бітіргеннен кейін колледжде сабақ бердім. Одан кейін өзімнің өміріме қазір анализ жасап қарайтын болсам, менің миссиям ұстаздық ету, адамдарға көмектесу, консультация беру, өмірін өзгерту, емші болу, жанның жарасын емдеу екен. Шынында да, мен қазір курстар өткізіп жатырмын, өзіме әртүрлі жақсы пікірлер алып жатырмын, алғыстарын алып жатырмын. Сіз де консультация алып, өміріңізді өзгерте аласыз. Сол үшін төменге «консультация» сөзін қалдырыңыз, мен сізге көмектесе аламын.